Тауықтарыма қарай баратырмын. Әлі ашылмаған екен. Есігін ашып, бірдеңелерін ырымдап беріп, сосын барып үйге кірейін деп біратала келатырмын. Так, қойым не істеп жатыр екен? Қойдың дыбысы жоқ, менің дауысым. Менің дауысымды естіп болды. Деп жатыр ғой. Так. Тауықтардың что-то дыбысы жоқ. Тауықтардың дыбысы жоқ. Не істеп жатыр екен? Қараңғы болған соң ұйықтап жатыр ма екен? Бірақ іштерінде свет жанып тұр ғой бұларда. Неге тып-тыныш? Неге тып? Енді шықты дауыстары. Қалайсыңдар? Қалдерің қалай? Жақсысыңдар ма? Аман есен өрдіңдер ме? Тұрдыңдар ма? Кеше түнде төбелесіп жатыр еді. Жақсы болдыңдар ма? Достастыңдар ма? Түнде тоңған жоқсыңдар ма? Мына темірді неге құлатып тастағансыңдар? Төбелестіңдер ма түнімен мынаның ішінде? Ей, төбелеспе. Так, мында не бар екен? Фуф, сасып жатсыңдар ғой. Шыңғырмаш, мына ішінде не бар? Жұмыртқа жоқ. Түнде ештеңе берген жоқсыңдар да. Ал шығыңдар, тамақ беремін. Жүріңдер, су ішпепсіңдер. Жып-жылы екен іші. Так, қарындарың ашты ма? Иә, иә. Далаға шықпай тұра тұрыңдар. Сендерге дала салқындау шығар әлі. Міне, кастрюльдің беті неге ашық? Неге ашық тұр? Қазір тамақ беремін сендерге. Ал. Ой, типа, типа, тип. Типа, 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 тип. Тип, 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 тип. Типа, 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 тип. Мына қасқа әтешке тиеді бар ғой, мынау мына әтеш. Мынаған тиеді. Анау, анау. Қашып жүр қой, келе алмай. Кел, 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 же. Ас болсын. Жеп алыңдар. Қандай қой. Ал, жеп алыңдар. Қазір келем, кішкене үйге барып, біраздан кейін келем. Жеп алыңдар. Достар, сіздер де тауықтарыңыз таңертең нешеде шығарасыздар, нешеде жем бересіздер? Маған жаза кетіңіздер. Ал, менімен бірге болыңыздар. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік, аман болайық. Тағы да видео түсіреміз. Қойға қазір жем береміз. Лайк, комментарийлеріңізді ұмытып кетпеңіздер.